Мойныңызға қойыңыз. Отырыңдар, жарайды, оқыңыздар. Жақсы оқыңыздар. Қалдары қалай? Қалай демалдыңдар? Жақсы. Бүгінгі күн дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазамыз. Яғни бүгінгі тақырыбымыз, шығарма жазатындар, туған ел деген тақырыпқа шығарма жазамыз. Жақсы ма? Түсінікті ғой да, шығарманың барлық мағынасын өздерің білесіңдер. Өздерің отырып, тыныштарыңа отырып жазасыңдар. Айданақ, дәптерін өшмай беріп отыр. Берші, жалғайшы мен, жалғай. Берші. Yok, siz bir şişe. Çevren zikbet dağıt buldu. Ne oldu? Не болды сен жерге отырып? Тып тыныштан отырып шығармаларын жазыңдар. Ертең маған тыңдалап келгенде, мынау не сияқты айқай-шу? Дәптерге олар төбелесіп. Бүгін сыртқа шығып кетші, мектептің арасында. Tamam. Болды. Ayttık o da yarın yakındaşı bulmayı. Ayttıysan, ben yarın yakındamayı işini de ettim уже. Şapşalsınlar. Айдана қорым, өмірме қой, жарқын. Рахмет. Arkadaşlar. Надо концертке қатысуға айту керек. Ананка, не істейміз? Сонда сен сөйлесіп тұрасың, сосын мен арада өзім жасап тастаймын. Давай. Кәну келе тұр ғой енді. Қаз, кеттік. Не болды деп бір қыз үшін әңгіме. Рана, дисфет. Бай. Бізге қатыспай қойын. Ауыртып отыр ғой. Қасы таппаған ба үйленіп кетті ғой. Қойшы кімге? Оқыңыз Айданаққа. Қойшы әлі мен тексередің ба? Ал енді мектеп бітіргенімізге 10 жыл болды. Сол үшін алып қояйық. Алып қой, бітті.